Алматыда тағы бір заңсыз салынып жатқан құрылыс тоқтатылды. Граф тұрғын үй кешені бұзылатындығын қала құрылысын бақылау басқармасы хабарлады. Бостандық аудандық соты көппәтерлі үйді сүру туралы шешім шығарған. Естеріңізге сала кетейік, Алматыда осындай заңсыз құрылысқа бақылауды күшейту мақсатында былтырдан бері 40 нысан бұзылған. Оның қатарында Мечта, Хан, Алма Гарден сияқты кешендер бар. Кейбір ғимараттар жартылай бұзылған. Ал граф кешені мегаполистің Ерменсай шағын ауданында орналасқан. Ондағы үш жер телімінде құрылыс тиісті рұқсат құжатынсыз салынған.